сабағымызды әдеттегідей жақсы көңіл күймен бастаймыз. Жақсы, отыра қойыңдар. Ал енді бүгін балалар біз қазақ тілі сабағында өзіміздің жоспар бойынша жылдық өткен тапсырмаларды қайталау. Сабақтың мақсаты жылдық өткен тапсырмаларды еске түсіру, қорытынды жасау. Соның ішінде оқу мақсаты жыл бойы өткен морфология, синтаксис және фонетиканың негізгі мән-мағынасын түсіндіру, сол бойынша жұмыс жүргізу. Ал балалар, біз бірінші сабақты бастамас бұрын бүгінгі біздің сабағымыздың негізгі тақырыбы бойынша жүргізілетін жұмыстан анықтап алайық. Біз бүгін екі бөлім бойынша жұмыс жасаймыз. Жылдық қайталау болған деген. Ол біріншісі апатты жағдайда тұрған жерлерді көгалдандыру, көркейту, жаңағыдегі көмектесу табиғатқа. Ал екінші бөлім не бойынша қазақ тілі білім дүкеніне саяхатқа шығасыздар. Бұл жерде сендерде жаңағы әр бөлімде берілген тапсырма бойынша мына білім себетіне өздеріңнің қаншалықты білетін білімдеріңді салып алып, ары қарай жоғарғы сыныпқа қарай жол тартасыңдар. Келістік пе? Енді одан кейінгі бізде үшінші өздерің білетіндей сынып ережесімен танысамыз. Сынып ережесі. Сынып тазалығын сақтау. Сабақты мұқият тыңдау. Жарайсыңдар балалар. Енді апатты жағдайда тұрған міне сендерге тапсырма бермеу үшін апатты жағдайда тұрған сендердің өздерің бүгінгі сабақ соңына дейінгі жеткізетін өздеріңнің алдарына қоятын сендердің оқушының жеке мақсаты бұл мынау берілген тапсырманы орындап шығу. Яғни апатты жағдайда тұрған көлді, жерді және ағаштарды сендер көгалдандырып, жаңа жемісін салып, құстарын сайратуларымен. Түсінікті ғой, кім тапсырманы орындайды, сол тапсырманы орындау барысында осы нені көгалдандырып, не істеп отыратын болады. Қазір қаратайын. Алдарына қойыңдар. Әр тапсырманы орындаған кезде осыны сендер мынандай нелерді сендерге таратамын, сол бойынша толтырып келеңін қойып отырасыңдар. Алдарына қойып қойыңдар. Енді балалар кеттік. Ал ендігі кейінгі тапсырма бізде қазақ тілі дүкеніне саяхатқа шығу. Келістік қой. Ал енді бірінші тапсырма бізде жүгіртпе жол деп аталады. Бүгінгі сабақ барысында түсіндірілетін фонетиканы, синтаксисті және морфологияны қаншалықты білетінімізді ереже бойынша сұрайтын боламыз. Фонетика нені зерттейді? Кім айтады? Фонетика. Дыбыстардың жасалу. Кім толықтырып айтып береді ереже? Фонетика дауысты дыбыстарды зерттейді. Дауысты дыбыс жуан жіңішке, дауыссыз дыбыс қатар мия өтеді. Ал синтаксис нені зерттейді? Сөз құрылымын және құрамын зерттейді. Морфология нені зерттейді? Морфология. Кешегіде сендерге ескерттім, айта ғой. Төрт тұлғаларын бөлшектерін зерттейді. Ал енді балалар қазір фонетика бойынша бірінші біз фонетика нені білу үшін қазір бізде бірінші фонетика, фонетиканың тапсырмаларын орындау үшін біз мына дүкеннің фонетика бөліміне кіреміз. Бұл жерде дыбыстық талдау жасау. Яғни қазір сендер мына жерде оқылым мен бір мәтінді оқып беремін. Сол мәтіннің ішінен сендер бір сөзді аласыңдар, қарамен жазылған сөзді, сол сөзге дыбыстық талдау. Бір оқушы тақтаға шығып дыбыстық талдау жасайды, қалған оқушы не істейді? Партада отырып келе ғой. Кім? Саяжан, кел.
Мына жерде мәтін берілген, мәтінді дауыстап оқы, қалғанымыз тыңдаймыз. Тыңдалып және оқылып. Кәні? Үйден өрт шыққан жағдайда өрт сөндірушілер итті іште қалған балаларды алып шығуға жұмсайды. Осындай ит Лондонда 12 баланы өлімнен сақтап қалған. Оның аты Боб екен. Бірде үй өртенді. Өрт сөндірушілер әлгі үйге келіп жеткенде алдарынан бір әйел жүгіріп шықты. Ол жылап тұрып үйде 2 жасар қызының қалып қойғанын айтты. Өрт сөндірушілер Бобты жұмсады. Боб баспалдақ арқылы жүгіріп барып түтіннің арасына еніп кетті. 5 минуттан соң ол көлігін тістеп қызды көтеріп үйден шықты. Ана қызының тірі екенін көргенде қуанғанынан көз жасын төгіп құшақтай алды. Яғни не жайлы? Мәтін не жайлы? Боб деген ит жайлы, және өрт шыққан жағдайда құтқарған, өрт шығады. Бізде өрт болған жағдайда білесіңдер, апатты жағдайға бізден бірден бір су тасқыны және өрт әсер етеді, біздің әлемі табиғатымызды құртуға. Өрт болған кезде не болады? Өрт болған кезде түтін болады. Түтін болады. Содан кейін Түтін табиғатты өртенген жерде табиғаттың сұлулығын жояды және жағады. Ал мына жерде қарамен жазылған сөз бар ма? Қарашы. Боб, қарамен жазылған сөз. Боб тақтаға, Боб қарамен жазылған екен, міне қараңдар. Кел, Осман Қожа, дұрыстық талдау жасаймыз. Ал қалғандарымыз Боб сөзін дәптерге дұрыстық талдау жасаймыз, дәптерге. Мәтінде қара сөз Боб. Боб бірінші әріп Б. Дауыссыз ұян. О жуан дауысты. Б дауыссыз ұян. Неше дыбыс, неше әріп? 3 дыбыс, 3 әріп. 3 дыбыс, 3 әріп. Кәні енді білім несіне қоржынға нені сала ғой. Ал бұл енді қорытынды жасайды соң. Яғни балалар біз сабақты қорытындылай келе, бүгінгі мақсатымызға өз дәрежемізде қол жеткіздік деп ойлаймыз. Яғни біз білім дүкенінен керекті өзімізге білім дорбамызға салдық себетімізге. Енді сабақтың соңын қорытындылай келе, яғни қас-қағым сәтті орындадық, кім жылдан бойын орындадық, тапсырмаларды өз деңгейінде орындадық. Ал енді сендер апатты жағдайдағы табиғатта қалай құтқардыңдар? Кәне көрсетейікші міне. Ермахан балықсыз қалған көлді бізде балыққа толтырыпты, тіршілік енгізіпті. Құстарсыз қалған ағашты Саяжан құстарға толтырыпты. Дұрыс тапсырған, жақсы орындаған. Кім? Міне өртті жағдайда қалған ағашты көгалдандырыпты. Кімге? Ағаштарға құстарын қондырып сайратыпты. Ал жазық далаға, апатты жағдайда тұрған жазық далаға Осман Қожа гүлдермен толтырыпты. Жарайсыңдар балалар, сабақты бүгін өте жақсы орындадыңдар.